сәлеметсіздер ме, қымбатты менің көрермендерім. Бүгін сіздерге мен мынадай керемет дайын тауық сорпасын, қою тамаққа болсын, сұйық тамаққа болсын салып, дәмдеуіш ретінде қолдансаңыздар да болады. Дайын тауықтың сорпасын жасалу жолын көрсетпекшімін. Өзім қалай жасап жүрмін, соны көрсетпекшімін. Бұл керемет тағамды жасау үшін бізге керекті азық-түлік. Мынау петрушка дейді ғой, асық, соны суға салып қойдық. Ішінде жәндіктер шығу керек. Әшейін суға салмай, соны салып қойдық. Қазір біз сізбен осыны жасап көрейік. Пиязды былай турап қойдық, мына сарымсақты қойдық. Енді бізге мынау сәбізді турауымыз керек. Сәбізді өзіңіздің қалағанша турағаныңыз, өзіңіз қалай ойлайсыз. Қатып қалған заң жоқ. Осылай турай беріңіз. Міне, тауықтың төсетінде осылай үлкен емес, кіші емес етіп тура болыңыз. Міне, жағымен тауықтың төсетін турып атырмыз. Енді мына сәбізім, сарымсағым Қалымыз өзіңіздің отбасыңыз қандай дәмдеуішті ұнатып, мен салыңыз. Түркіна, бірақ міндетті түрде, өзі күрсіз керек. Өзі түрма мен түрі балы өрік. Әне біраз қорып алдық, елімінің көптіктерін салыңыз. Мен осы жерде қайнаған суды жібереміз. Сөйтіп жай отта бір жарты сағат тұнып тұрады. Міне, тауық сорпамыз дайын болып қалды. Міне, мына табаны құртпай, мына қысқа салып, қазір мына майдалап алуымыз керек. Енді мынадай құрылғының күшімен бұны майдалап алуымыз керек. Мен енді қазір екі ыдысқа салдым. Қазір мынау мұздатқышқа барып 2-3 сағат тұру керек. Мен мынаны алдық. Мұздатқышта 3 сағат тұрды. Енді мұны кесіп отырмыз. Қараңыз. Бұл дайын тауық сорпасы. Оны қою тағамға да арандай сұйық тағамға да салсаңыз болады. Міне қараңыз. Ыстық қайнаватқан сорпаңызға салып жібересіз. Ыстық қайнаватқан тамағыңызға салып жібересіз. Керемет дәм береді. Ол дүкеннің тауықтың сорпасын алып, баяғыда Галина Бланка бірдің ешірдің едегендер болып шығады ғой. Ондайға сондай болмай әдемі өзіңіздің қолдан жасаған тамақтарыңызды осындай салып жүре бересіз. Дайын, міне, осындай контейнерге салып қойсаңыз, кез келген тамаққа сала бересіз. Дәмдеуіш болып есептеледі бұл. Қараңыз міне, керемет. Осы менің әдісім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Әлеуметтік желіде қазақтың қыз-келіншектері осыны жасап атыр бәрін.
көрсетіп атыр. Ол каналдарды да қолдап, қолпаштап жүріңіздер, себебі қазақша канал. Байыса қазақ байысын деген қазақ атамыз, сондықтан соны жасап жүріңіздер, мені көріңіздер ме, контейнерге салып қойыста. Соны мен ұзатқышыңызда тұра береді, керек кезінде бір-біреуден саласыз ба, екеуден саласыз ба, сондай әдемілеп салып қойып жүресіздер. Енді менің маған осы өздеріңіз қалай жасап жүрсіздер, соны ойларыңызды ортаға салыңыздар. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Менің каналымды қолдап, қолпаштап жүргендеріңізге мың алғыс. Астарыңыз дәмді болсын.